Мен Канафина Апата Бақытовна, Степногорск қаласы Бестөбе кенті номер 1 жалпы орта білім беретін мектебінің бастауыш сынып мұғалімімін. Көкшетау қаласына курсқа келіп, осы курс барысында біз Көкшетау қаласына тарихи музейіне саяхаттап келген болатынбыз. Бұл тарихи музейде көне экспонаттарды тамашаладық. Сол экспонаттар бізге жақсы түсіндірілді, өте көне заттарды көрдік, Көкшетау қаласының бұрынғы тарихымен таныстық. Музей қызметкерлеріне көп алғысымызды білдіреміз.